Дараханалардағы ахуал жіті бақылауда өңірдегі мониторингілік топтар жұмыстарын жалғастырып жатыр. Соңғы мәліметтерге сәйкес Петропавлдағы сауда нүктелерінде парацетамол мен аспирин препараттары бар. Кей дараханаларға тіпті сынап термометрлері әкелініпті. Ал аудандардағы жағдай әлі де тұрақсыз, тілшіміз Саят Ермек тақырыпты тарқатсын. Мониторингілік топтар облыс дәріханаларындағы ахуалды бақылауды жалғастыруда. Денсаулық сақтау министрлігі бекіткен 41 медикамент аталымының бар жоғы әрі бағасы ұдайы тексеріліп жатыр. Ең алдымен Петропавлдағы жағдайға тоқталайық. Дефицит шаһарда әлі де байқалады. Кей дәрілер сатылымда мүлде жоқ, кейбірінің саны өте шектеулі. Аталымдары тізімде көрсетілген. Ал парацетамолдың Петропавл дәріханаларында 17 мыңнан астам, аспириннің 2,5 мыңға жуық қаптамасы бар екен. Айта кетейік, бұл тамыздың 5-і күнгі мәлімет. Мамандар сатылымда жоқ немесе тапшы дәрілердің аналықтарын алуға кеңес береді. Сауда орындарында балама препараттар бар. Сондай-ақ қаладағы дәріханалар желісінің біріне сынап термометрлері жеткізілген. Градусниктердің көктемнен бергі тапшылығына Қытаймен арадағы шекараның жабылуы және құрылғыларды шығаратын отандық жалғыз зауыттың жұмысын тоқтатуы себепші болған екен. Ал аудандардағы ахуал мынадай. В районах области у нас... Бүгінде Тимирязев ауданындағы дәріханаларда парацетамол мүлде жоқ. Дәл сол Тимирязев пен Уәлиханов ауданындарында вирусқа қарсы препараттар тапшы. Ал аспирин болса, Ақжар мен тағы да Тимирязев ауданында дефицит. Осыдан біршама уақыт бұрын жағдай бұдан да мүшкіл болған. Бұл ахуалдың тұрақталған түрі. 8 ауданда қажетті дәрі-дәрмектердің резервтік қоры жарақталған екен. Аптасына 2 рет дүйсенбі және бейсенбі күндері препараттар аудан орталықтарындағы дәріханаларға жеткізіліп тұрады. Одан қалып медикаменттер шалғайда жатқан ауылдардағы медпункттер мен фабтарға да үздіксіз жөнелтіліп жатыр. Қуантары, бірде бір ауданда бағаны негізсіз шарықтату фактісі тіркелмеген. Ал Петропавлда... 20 июля по... Шілденің 20-сы мен тамыздың 4 аралығында қалада жүргізілген мониторинг нәтижесінде 7 дәріханада бұзушылық анықталды. Препараттардың қымбаттауы тек бір сауда нүктесінде тіркелсе, қалған 6-ауы медициналық масканың құнын шектен тыс өсіріп жіберген. Әңгіме барысында фармацевтер бетперделер ертеректе өзіндік бағасы қымбат болған шақта сатып алынған деп ақталды. Кәсіпкерлер қорғаныс құралын арзанға өткізіп, шығынға батқылары келмейді. Сүрілерге қойылған дәрілердің тиісті сертификаттарының болуы да тексерілуде. Шілденің соңында Алматыда заңсыз цех әшкереленген еді. Мұнда сапасы күмән тудыратын құжаттары жоқ, 100 тонна препарат тәркіленді. Контрафактілік тауардың Петропавл дәріханаларына түсуі де ғажап емес. Алайда тексеріс барысында мамандар ешқандай бұзушылық таппаған. Саят Ермек, муниципалдық телеарна.